Петропавлда өрлеу біліктілікті артыру институтының тыңдаушылар арасында көңілді мәре жарысы өтті. Елуге жуық мұғалім мен тәрбиешінің басын қосқан спорт жарысында сайыскерлер секіру, қаппен жүгіру, пойыз әлеміне саяхат жасау бойынша мықты команданы анықтауға тырысты. Спорттың бес түрінен шеберліктерін көрсеткен қос команда ішінен тәрбиешілер тобы жеңіс тұғырынан көрінді. Түс ауа біліктілікті артыру институтының бір топ тыңдаушылары Қарасай стадионына жиналды. Мұғалімдер оқудан босағанда бір уақыт бой жазбақ ниетте. Президент жыл сайынғы жолдауында спортпен шұғылданатын қазақстандықтардың санын арттыруға аса мән береді. Біз курс тыңдаушылары арасында көңілді мәре бойынша ойындар өткізіп жатырмыз. Шараға мұғалімдер мен тәрбиешілерден 50-ге тарта ойыншы қатысуда. Кейін жарысқа қатысушылар екі командаға бөлініп өзара сынға түсті. Секіру, қаппен жүгіру, пойыз әлеміне саяхат жасау бойынша өткізілген сайыста екі топтың ойыншылары өздерінің алғырлықтарын байқата білді. Осылайша ұстаздар қауымы білім беруде ғана емес, спортқа да жақын екендіктерін көрсетті. В наше время очень актуально вести здоровый образ жизни. Сайыс өте қызықты өтіп жатыр. Біздің командамыз жеңіске жетеді деп ойлаймын. Жарыста топ жарғандар мақтау қағазы мен бағалы сыйлықтарға ие болды. Бақытсыз Оқасов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.